Павлодар облысында шыбын-шіркейге қарсы зарарсыздандыру шаралары сәуір айында басталады. Күн жылымай тұрып, жәндіктердің қанаттану кезеңін өткізіп алмай, жаппай таралуын болдырмау маңызды дейді мамандар. Улау жұмыстары Ертіс өзенінің жайылымдық жерлерінен басталып, 33 000 гектар аумаққа арнайы биологиялық препараттар шашылады. Дәрілеу жұмыстары әуеден жүргізіледі. Қазір мердігер ұйымдардың дайындығы пысықталып жатыр. Температуралық режим қолайлы болса, облыс орталығының аумағындағы 27 000 гектарлық жайылым шыбын-шіркейге қарсы өңделеді. Өткен жылы олау әдісі нәтижесін берді. Дезинсекциялық шара барысында биологиялық препарат кем дегенде 3 күн ішінде әзірленеді.